Алматылық бойжеткен қаш жасатам деп басы дауға қалды. Қаладағы сән салондарының бірінде барып салдырған қасы бір апта өтпей жатып өшіп қалған. Ал өзімізді кәсіби орындадық деп отырған сұлулық орталығы тұтынушы көңілінен шықпаған жұмыстың қаражатын қайтарудан бас тартқан. Айдана Шалтабай әпкесінің кеңесіне құлақ асып, қарлығаштың қанатындай қиылған қас жасату үшін сұлулық салонына барған. Тергейінемен түсетін бұл бояудың арқасында қас қарайып, пішіні айшықтала түсуі керек екен. Дегенмен 10 мың теңге төлеп салдырған қияқ тайғасы 4 күннен кейін бозарып, жоқ болып кеткен. Дәл анандай болып қалады деген жоқ. Өзі қас қалын, өзі айтып, былай алайық, былай болады, потом боямайық, жүре бересіз 20 күн. 20 күнге келіңіз, дұрыс емес жерлеріміз жөндеп береміз сізге деп. Я жарайт келдік, бүгін сұртты жоқ қасы. Ал 7 жылдық тәжірибем бар деген қас маманы бойжеткенге әлде де түзету жұмыстары жасалатынын, оның бірден өңі кірмейтінін ескерттім дейді. Қайта жасалатын бұл қызмет үшін тұтынушыдан қосымша 5000 теңге алынады екен. Біріншіден керіміз майлы, екіншіден мен жұмыс жасаймын 4-ші күннен бастап уже краска түседі. Кейбір адамдарда полный кетіп қалады. Не слегка форма контур ғана қалады. Сонда кезде осында міндетті түрде 20 күннен кейін келесіз. 20 күннен кейін біз үстіне қайта коррекция жасаймыз. Әсемдік жолында қыз келіншектер талай тәуекелге барады. Бүгінде жалпақ мұрынды кішірейтіп, беттақтарын кетіріп, әжімді әдіптеп беретін қызмет орындары көп. Байқағанымыз сұлулық салонында болған жанжалға қарамастан, онда келушілер қатары кемімей тұр. Ал басы дауға қалған орталық қожайындары даурыққан бойжеткеннің ақшасын бүгін өзіне қайтарып берді. Жанар Жолтаева, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.